Жанаспалы линзаны қалай тағып, қалай күту керек. Бүгінгі пайдалы кеңесіміз осы мәселеге арналмақшы. Линза мөлдір және түрлі түсті болып бөлінеді. Оны жұрт көзі нашар көргесін ғана емес, кей кездері сәнді болып көріну үшін де тағады. Для этого у нас существуют минусовые цветные линзы. Мөлдір линза ғана емес, түрлі түсті линзаның да көзі нашар көретін адамдарға арналған түрлері бар. Олар минус 0,5-ден басталып, минус 8-ге дейін жетеді. Бірақ қара түсті линза болмайды, себебі қара түс ультракүлгін сәулесін өткізбейді. Соның кесірінен көздің алмасы семіп қалуы мүмкін. Офтальмолог мамандардың айтуынша, түрлі түсті линзаны 15-16 жастан бастап қана пайдалану керек. Ал кәдімгі линзаны қажет болып жатса, жаңа туған сәбилерге де тағуға болады. Цветные контактные линзы мы рекомендуем. Кейбір сәбилерде туа біткен көздің катарактасы болады, сондықтан да оларға 6 айлығынан бастап емдік мақсатта линза тағуға болады. Нәреселерге арналған линзаны арнайы антибиотиктерге батырып, дәрі-дәрмек жағып барып тағады. Ал енді линза тағардың алдында жасалу керек шаралардан хабардар болыңыз. Егер оны бірінші рет таққалы тұрсаңыз, міндетті түрде дәрігер мамамен кеңесіп алыңыз. Офтальмолог әуелі көзіңізді тексеріп, көру қабілетіңізді анықтайды. Қандай линза тағатыныңыз содан кейін барып белгілі болады. 4, 8, 6, 9, 3, 7, 2. Ну, вам я могу порекомендовать цветные линзы. Көзіңіз жақсы көреді, сондықтан да мен сізге имиджіңізді көтеру үшін түрлі түсті линза тағуға кеңес беремін. Линза таққанда кейбіреулердің көзі қызарып, тітіркеніп, айналаның бәрі бұлдырап кеткендей болады. Дәрігерлердің айтуынша, мұның бәрі көру құралын дұрыс пайдаланбағанның белгісі екен. Хочу вам рассказать о контактных линзах. Егер линзаны күту пайдалану ережелерін сақтамаса, көздің бөртуіне әкеп соғады. Оны тағарда алдымен қолды жақсылап жуу керек. Алғашқы жолы линзаны 3 сағатқа тағып, одан кейін күніне 1 сағаттан қосып, көзді үйреткен дұрыс. Негізі линзаны қалай тағып шешу керек екен, дәрігерден сабақ алып үйрену керек. Сонымен қатар линза тағатын адам шылым шекпегені дұрыс, түтін линзаны тұтып қалады да, адамның көз алды бұлыңғыр тартып тұратын болады. Қазіргі кезде линзалар тағу режиміне байланысты бірнеше түрге бөлінеді. Оның бір күнге, бір аптаға және бір айға жарайтын түрлері бар. Ұзақ мерзімді линзаларды күн сайын ұйықтар алдында шешіп, арнайы сұйықтыққа салып қою керек. Бірақ әртүрлі жағдайлармен мұндай санитарлық талапты орындаудың реті келмей жатса, бір айға жарайтын линзаны 7 түн шешпеуге болады екен. Бақытжан Қашева, Нұрлан Қуанышев, Күліп Оян, Алматы.